Ол жылдар Семей қаласында қазақтың көптеген оқыған жастары болды. Олардың ішінде Исабай Зақып, Әмірі Қашаубаев сияқты атақты ақын әншілер болған. Олар көбіне дайым Мұхтардың төңірегіне жиналатын. Бұларға Қаныш Сәтбаев, Әміржан Сыдықов сияқты талантты студент жастар қосылып, бір топ өнегелі, өнерлі қауымға айналатын. Мұхтардың басшылығымен ай сайын абай кештері өтіп тұратын. Онда ақындар айтысы, ән мен күй сайысы толас таппайтын. Жаңа аяқталған батадай көрінетін өнерлі жас қауым сейіл серуен кештерінде елтіс бойлап сауық құрып таң атқан шабай әндерін шырқайтын. Бұл кезде Мұхтар Әуезов Ленинград университетінің студенті болатын. Денсаулығына байланысты бір жыл Семейде академиялық демалыста болып, 1925 жылы оқуын жалғастыру үшін қайтадан жүрмек болды. Мұхан сол жылы техникумды бітіретін маған Ленинградқа оқуға бірге кетуге кеңес берді. Сөйтіп ағанызды тусып кеттік. Көп ұзамай біз ғылымға сусаған қазақ даласының екі перзенті Ленин қаласындағы білім ордасына бірге сапар шектік. Мен сол жылы Ленинградтағы Шығыс институтының түркология факультетіне оқуға түстім. Сонымен қатар Ленинград университетінің қоғамдық ғылымдар факультетінде қатар оқып, Мұхтармен бірге лекцияны тыңдадым. Ол жылдары университетпен Шығыс институтында Василий Владимирович Бартылд, Илья Игнатьевич Крашковский, Сергей Федорович Ольденбург, Иван Иванович Мещанинов, Ефим Григорьевич Грунгрежмайлы секілді советтік ірі ғалымдар, академиктер дәріс оқитын. Кейде өнер тарих институтында да бар профессор Жирмускин Айқынбауының әдебиетпен өнер туралы лекцияларын тыңдап жүрдім. Ұстаздар арасында академик Бартылдтың ерекше көрінетін. Бартылдтың тілі кекештеу, дауысы баяу шығатын еді. Сондықтан ертерек оның лекциясына үнем ертерек келіп, бірінші қатардан орын алып жүрдім. Қазақ сахрасын аралағанда атақты ғалым аттан құлап, мертігіп, әзер тірі қалған. Бұл оқиғаны өзі есінен шығармай әрқашан айтып отырушы еді. Түсі суық, көзі қиғаш ғалым шәкірттеріне аса қатал қарайтын еді. Бірақ мені ерекше жақсы көретін, өйткені ара тұра шақырып алып, Шағатай түрік тілдерінен маған аударма тапсыратын. Бүгінгі Қазақстандағы кен байлықтарының көпшілігі ежелден ақ мәлім еді. Ерғазған, Қарағанды, Қоңырат, Саяқ, Ақшатау, Кентау, Алтай аймақтары ерте заманғы кен орталықтары болған. Біздің балаларымыз металлургиямен тіпті ерте шұғылданған. Мәдениеті бұрын дамыды делінетін грек, иран, мысыр елдері алтын мен күмісті ертеде қазақ сахрасынан алып отырған. Қазір Эрмитажда сібір алтыны деп аталатын көшпелі тайпалардың кесек алтындары тегісімен өзіміздің Ертіс, Сілент өзендерінің бойынан табылған. 1970 жылы есік төңірегінен табылған алтын киімді адам да соның бір тамаша түрі. Осылардың бәрі ежелгі мәдениеттің айғағы. Ендігі міндет соны ғылыми жүйеге келтіріп, нақты дәлелдеу керек. Буржуазия ғалымдары өсімге дейін бізге аспандап қарап, бізді тек тағылықтың ордасы деп анықтайды. Оны Америка ғалымы Пейпстің, ағылшын ғалымы Кенстон Росстың жазғандарынан ашық көруге болады. Мен бүгінге дейін осы теорияға қарсы тұрып, мырзалар олай емес, көздеріңді ашып көріңдер, өзге жерде болған цивилизация бізде де болған, мені көріңдер деп, көп заман Қазақстандағы ежелгі мәдениетті зерттеумен болдым. Бұл кезде археологиялық қазба жұмыстарының көлемі ұлғайып, қарқыны үдей түскен. Біздің міндетіміз осынау Қазақ сахрасындағы ежелгі тас ғасырлардан бері тұрып келе жатқан тайфалардың, бабаларымыздың мәдениетті жұрт болған кенін дәлелдеу. Сөйтіп болашақ ұрпақтың туған жерді шын сүйуіне, оның әр сүйемін көздің қарашағындай қадір тұтуға тәрбиелеу.